WhatsApp группа, дәні жеріміз әл. Алтынан жетісіне қараған күнде. Несі дәлі бұтпыйды? Алтынан жетісіне қараған күнде басыма кекті. Да, алтынан өз жетісіне қарап отыр қазір, жеті ұлады. Жүйрі өдесе жүрмі? Не, өнекен, өшін жүрмі. Дәйт, бәрін көрі жеткен болсаңыздар, сразу интернетке салыңыздар, дәлші таралсын бұл видео. Вилайын кімде бар? Құшы ден жақсы моменттеді, құз қалыпты ауыл ауыл құшы. Ауыл ауыл жоғары көтерді жаңа. Неге, бұл бар ғой, ескен ауыл көтерді. Қалып ішкені ашып тұрсам ба, кеңірек тұрсам бұран тауы шақсы есілет сөзімен. Айып болмасам негізі мен жаңағы музыкантты жігіт едім өзімді негізі. Мұна настройка дейді нәрсе бар ғой, келтіреді бұлтте ана, күн көрмейтін дауысы қатты отыр, мұна үнім ұлсат берсе мен жөндеп берем сәл. Ескен ғой, бірем ұсап болып жүр ғой. Ал міне халқына, Ақтау халқынан сөйлеп тұрмын. Ақтау халқы міне бүгін 7-ші таңтар 2022 жыл сағат дейтін, сағат 14:30, сағат 14:30 міне осында әртүрлі алып қашпа әңгімелер олады, жаңа келіп арандатушылар келіп, мүзірге лаң салып кетті, бірақ халық қайтқан жоқ, соңына дейін тұрды, халық тараған жоқ, сен біз сені сараңыздар мұны. Біз соңына дейін мұна тек әділдікті талап етеміз, бейбітшілікті талап етеміз. Бейбіт түрде өз талаптарымызды қоямыз. Әділдік орнасын, біз біргеміз. Біз кеткен жоқпыз. Соңына дейін. Рахмет. Жетінші январь, сағат 14:00, халық тараған жоқ. Бір киіз үйді просто жинап сат, провокаторлар, салған ақпарат. Армысыздар қазақ елі, дәл қазіргі таңда бүгін 7-ші қаңтар 2022 жылы сағат 16 шамасы, яғни түстен кейінгі 4 Маңғыстау қаласы Ақтау
Маңғыстау облысы Ақтау қаласы. Дәл қазіргі таңда мен ынтымақ алаңында тұрмын. Ал егер басқа жерлерге Маңғыстау тарап жатыр екен, Ақтау тарап жатыр деген әңгіме жіберіп жатса, оның барлығы өтірік. Міне халық. Түгел халық тұр. Дәл қазіргі таңда осы жерде 5000-6000-нан асты халық бар. Киіз үй тігілді, екінші киіз үй әкеліп және тігілейін деп жатыр. Әрине, билік тарапынан әлі биліктен айрылғысы келмеген үкімет барынша тұяқ серпіп, провокацияларға орын беріп жатыр. Бірақ бейбіт халық, бейбіт митингте тұрған халық өз дегеніне қайтпаймыз деп тұр, соңына дейін тұрамыз деп тұр. Өзен тұр, Шетпе тұр, Жетібай тұр деген жаңа ғана хабарлар келіп жатыр. Сондықтан тарқамаймыз, біздер соңына дейін барамыз, не болса да. Өйткені мұна жүйеден шаршаған халық соңына дейін барамыз деп тұр. Мен оларды қолдайым, біз біргеміз. Кәп, әрі бірге айтамыз. Көп тудың желбірегені, жаныма қуат береді. Баласқан түссе жанмен тұл, жан емес маға келеді. Көп тудың желбірегені. Бірге, кірі. Баласқан түссе жанмен тұл, жан емес маға келеді. Не болса да спокойно, тұра береді.